Қаршадай қызды зорлап өздірген қылмыскер 24 жылға бас бостандығынан айырылды. Бүгін атышулы іске нүкте қойған Қарасай аудандық соты Бегалы Садықовқа осындай ауыр жаза тағайындады. Алайда айыпталушы бұл үкіммен келіспей отыр. Тіпті 59 жастағы азамат кінәсін мойындаудан бас тартып, істі қайта тергеуге жіберуді сұрауды. Сондықтан алдағы уақытта облыстық сотқа да шағымданбақшы. Дүйім жұртты дүр сілкіндірген сот отырысынан тілшіміз Диас Нұрақын хабарлайды. Былтыр күзде Шқоңыр жұртының жағасын ұстатқан жайға бүгін соңғы нүкте қойылды. Атап айтқанда 4-ші сынып оқушысы Жансая Есенбаеваны зорлады және азаптап өлтірді деп айыпталған Бегалы Садықов енді 24 жылын темір тордың арғы жағында өткізеді. Бір емес 5 бап бойынша кінәлі деп танылған азаматқа судья осындай ауыр жаза кесуді ұйғарған. Сондай-ақ сот шешімімен азғында алкоголизмнен мәжбүрлеп емдеу шарасы қолданылмақ. Садықов Бегалыны түпкілікті 24 жыл мерзімге бас болсан арыз жазасын тағайындап, оның 4 жылын түрмеде өтелсін, ал қалған жазасын түзеу қалайса ерекше режимде өтеу белгіленсін. Садықовтың бұл таппау шарасы өзгеріс қамауда қалдырылсын. Жаза өтеу мерзімін оны қамауға алған күннен бастап, яғни 15 қазан 2012 жылдан бастап есептелсін. Ең сорақысы сол айыпталған азамат бұған дейінде дәл осындай қылмыс үшін 2 мәрте істі болған екен. Яғни кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімді зорламақ болған үшін 2000 жылы 10 жылға бас бостандығынан айырылған. Сол мерзімнің 7 жылын отырып шыққан ол, тағы да ескі әдетіне қайта басқан сыңайлы. Сондықтан судья қылмыстың қайталануында назардан тыс қалдырмады. Соған қарамастан Бегалы Садықов соңғы сөзінде өз кінәсін мойындамайтынын жеткізді. Бұл адамның тағдыры өздерінің қолдарында. Бәрі мені жіберген мені сақтап деп оғарады. Ертең құдай білсін не болатын, кімнің ойында кетеді бұл күнәлердің бәрі. Ал қызынан айырылып қара жамылған отбасы бүгін нағыз қылмыскердің қатаң жазаланғанына көз жеткізгендей. Себебі Жансаяның анасы бұған дейін Бегалы Садықовтың қанды қол қылмыскер екеніне сенбеген. Сондықтан нақты педофил бостандықта жүр деп шырпыр болған. Менің күмәнім болған, бірақ қазір мен көзім жетті оның осыны істегеніне. Қайырлас жаза жеңіл емес пе? Жеткілікті бұл кісіге. Ал сотталушының адвокаты бұл үкіммен келіспейтінін жеткізді. Себебі Бегалы Садықовтың кінәсін дәлелдейтін бірде-бір дәйек жоқ дейді. Сондықтан соңына дейін күреспек ниетте. Апелляциялық жағы шағым жасаймыз Алматы облыстық сотына. Одан кейін бұл болмаса сосын кассациялық шағым деген болады. Ол болмаса Астанадағы жоғары сотқа жазамыз. Егер туыстар мен адвокат ретінде жұмыс істейтін болса, түк болмай бара жатса, енді халықаралық сот деген болады. Оған дейін жазамыз. Енді әділдік шешкенше, әділдіктің аяғында заңды болғанша аяғына дейін жұмыс істеймін деп ойлаймын мен. Естеріңізге салайық, жан түршігерлік бұл жағдай Шқоңыр ауылында болған. Мектептен шыққан Жансая жарты жолда із-түссіз жоғалып кеткен еді. Айта кетейік, 9 жасар Жансая Есенбаеваның өлі денесі өткен жылдың күзінде 3 күн өткеннен кейін қараусыз қалған мына қоршаудың ішінен табылған болатын. Артынша тәртіп сақшылары күдіктіні де қолға түсірді. Сол кезде айыпталушы Бегалы Садықов Қаршадай қызды мастықтың кесірінен қорладым деп жауап берген болатын. Сол кезде түсірілген мына бейнеде қылмыскер қызды зорлағанын, артынша шұлықпен буындырып өлтіргенін тәртіп сақшыларына түсіндіріп беруде. Бірақ бұл әрекетке қалай барғаны есімде жоқ деп ақталған. Кейін өз сөзінен айнып тәртіп сақшыларынан жәбір көргенінде жеткізген еді. Бірақ соның бәріне қарамастан оның кінәсі толық дәлелденіп, атышулы іске нүкте қойылды. Диас Нұрақын, Максим Шулепов, 7-арна, Алматы облысынан.